Достар, бүгін біз тырнақпен блинк баг ашамыз. Достар, біз кеше нидл алғанбыз. Ол өте жұмсақ, жытырлақ болып келді. Күшті болған ғой, достар. Мына жерінде нидл деп жазылып тұр. Күшті болды. Нидл деп жазып тұр. Оны біз кесе алдық. Зор Иә. Жұмсақ. Достар, біз тырнағымызды жабыстырып алайық. Міне, достар, тырнағымызды әдемілеп жабыстырып алдық. Міне, қараңыздар, менікі Айбекеден түсі кішкене ашық, Айбекенікі жабық. Сіздер енді мыналарды ашатын бола ма? Достар, менікі YouTube блинк баг. Достар, менікі болса, менікі адамды сәндейтін блинк баг. Міне, міне. Достар, бірінші мен ашамын. Сіздер қандай түс шығады деп ойлайсыздар? Айбеке, сен қандай шығады түс, қандай түс шығады деп ойлайсың? Мен қызыл түс шығады деп ойлаймын. Мен күлгін. Онда ашайық. Ой, достар, жаман қиын ғой, да? Ашып жаттым, Содан достар. кейін мен ашамын, достар. Иә. Мына қайсы? Ой, достар, жаман қиын ғой, да, жаман қиын. Мына қиын болайын деп тұр асылы. Біз осындай қылып, әдемі қылып тырнағымызды жабыстырдық. Достар, мен аштым, енді аламын. Алу да қиын. Енді мына Достар, қандай түс шығады деп ойлайсыздар? Достар, міне. Ойбай, ашылып кетті ғой. Ойбай. Бер. Достар, қызыл түс шықты. Сенің айтқаның шықты. Иә. Достар, мынаны. Достар, бірінші біз мынаны ашайық. Мынаны ашайық. Не шығады деп ойлайсыздар? Комментарияға жазып Достар, мына отырыңыздар. көргенімді. Достар, міне, осындай. Күшті. Екі бетінде. Бірінші мынаны ашайық. Достар, мен ашамын, достар. Мен қиын болып тұр, қиын болайын Достар, деп тұр. күшті Менікі нәрсе көп. шығып жатқан сияқты. Достар, қараңыздар, 100 000 кнопка шықты. Достар. Міне, достар, қараңыздар. Қолыңды ал. Міне. Енді мынаны ашайық. Айбеке, сен аш. Ойбай. Өзің ашасың, мына айтатын. Ауыр боламын. Ойбай. Достар, жаман қиын. Сіздер де тырнақпен осылай түсіргенсіздер ма? Түсірген болсаңыз, дәл комментарийге жазып кетіңіздер. Достар, мынау 1 миллион кнопка шықты, міне. Күшті. Достар, сіздер 1000 подписчикке жеткізіп тастаңыздаршы. Күшті. Вот. Достар, енді мен ашамын. Мына блинк багта шықты. Бұл қыз. Достар, менікі бітті. Осындай екі сквиш шықты. Енді сен аш. Достар, енді мен ашамын. Қиын болайын деп тұрса. Мен ашамын. Ой, достар, менің бір тырнағым түсіп қалды. Алынбайды ғой, достар. Ала алмаймын. Достар, мына ашу қиын заман. Өйткені менікі де ана қыздікі дәу да, сосын шетінен асып жатырмын. Ашылып кетесің деп па? Иә. Достар, Достар, мынау шықты. Достар, менде осындай жақта. Бәрін Қазір ашамын. Міне, достар. Міне, достар, осылар шықты. Бұл жерде жаман көп зат. Е, біз қандай түс екенін бірінші көріп алайық та. Қандай түс деп ойлайсың? Достар, мен розовый түс деп ойлаймын. Мен күлгін түс деп ойлаймын. Мен жақсы көретін Достар, түсім. сіздер не деп ойлайсыздар? Мен розовый түсті жақсы көремін. Міне, мынаны аш. Так, ашамыз мынаны енді. Ашу қиын. Ана менікі жаман рахат ашып. Вау, Достар, күлген. Достар, мен айтқаным шықты. Күлген. Күлгін түс шықты, міне. Достар, менікі ашу көп. Енді қызды ашып көремін. Достар, мынау қыз, қараңыздар. Мына адам деп ойлаймын. Мына енді аш. Ана белгі қойғансың ғой. Достар, бұл қызық. Қызыл, қызыл. Менікі көп, көп. Мына шықты. Бір, екі, үш, төрт, бес. Мынаны кім Алты алды? зат шықты. Достар, мынандай қыз шықты. Оның қазір көйлектерін кигіземіз. Оларды асу керек, достар, міне осындай қыз. Мынаны аш. Сіздің көйлектен қандай түстер шығады деп ойлайсыздар? Есімнен шығып кеткен бе? Менде Мен мына шығады деп ойлаймын. Мен мынау. Аш. Көйлектен, достар, біз көйлектен екеу істегенбіз. Мына көйлегін қылып. Достар, көркем алсын, ана ағам айтсын. Өле қиын ғой. Иә. Бұны. Алда тұр. Опа. Достар, Розби. Розби, достар, қазір киіндіреміз оған, қызған. Ей, тоқта, тағы да біреу бар. Тағы бар ма? Е, көк. А, көк бар, достар. Қазір мен Розбиді киіндіргім келіп тұр. Достар, розби мен көк шықты. Достар, мынандай аса алмай жатыр. А, болды. Достар, асу қиын екен, тырнағым түсіп кетейін, түсіп кетейін деп тұр. Достар, мынаны алынбай жатыр ше. Жаман қиын ғой. Ашу деген. Енді екіншісін асу керек. Әбеке, сен ашасың ау. Мен аша алмай кеттім. Аха. Достар, бұл күшті. Ай, достар, енді көйлекті кигізіп көреміз, кәні қыз. Бей, әдемі қой. Тоқта, мен жаман. Мына қоя салайын. Достар, көйлегін киді, кигіздім. Міне, көйлек әдемі. Розби көйлегін кигіздім, міне. Міне, қойып қойып безендіріп жатқан. Достар, бұның әлі шашы бар. Иә. Қайсысын ашамыз? Мына шашын ашайық та. Иә. Достар, мына көйлегі аша алмай кеттік. Видеоның ең соңында ашамыз ау бұны. Иә. Достар, енді шашты ашып көреміз. Достар, қараңыздаршы. Кебек төге саласыз? Иә, төге салшы. Иә, төге саласыз. Достар, міне, осындай розби шаш шықты. А, розби. Давайте розби киімге розби шаш қоямыз. Иә. Осындай и күлгін. Қаш. Өлә, достар, мынау алынбайды ғой. Шын айтамын. Қиын екен алыну, достар. Иә, сен қайталап көріңіздер, сіздер жаман қиын. Ішінде тағы да күлгін шаш бар екен. Күлгін шаш. Бізде күлгін мен көк. Күлгін мен көк түс. Иә. Міне, достар. Осындай. Сосын Әдемі қыз болдым. Жаман нәрсе. Мынаны аштық, иә. Достар, мынаған жабыстыратын нәрсе қоймапты. Жабыстыратын қоймаймыз ғой шашқа. Ой, ай, достар. Бұл тұра Мен әдемілеп қойған едім ғой жаңа ғана. Болды, Иә. мынаны ашып қойдық, иә? А, болды, ашып қойғанбыз, көгі ашық кетті. Енді мен мынау не? Мен оны ашсам ана. Ол тырнақ па? Ашып қойшы. Бәрі шыға бер, аша берші. Бұл күшті негізінде. Ол қағазбен жасалған тырнақ ау деймін. Иә. Үлкен ғой. Кейін ашамыз, мынаны ашайық та. Достар, мына сумкасы, қараңыздар. Не сумкасын? Анау да қазір жабысатын нәрсесі ашу қиын екен, да қыздың көйлегін асқанда қиын болды жабысатын. Достар, біз де оңай болады деп ойлағанбыз ғой басында. Мына жерде жеткізеді. Достар, менің сумкам мынау. Мына алу қиын, иә. Әке. Ала беріп. Өлә, достар, жаман қиын ғой. Көрсетейікші, әкесі де, достар. Сіз қараңыздар. Мынаның ішінде көйлектер бар. Ойбай, сумка. Ема. Енді біз қандай сумка, мынаны алайық та. Иә. Көреміз енді. Бұл қандай сумка, қандай түседі? Бұл түсі қой. А, бұл мынау қызыл мен сары түс. Енді мына түсті істейік та, мына түс. А, мына ашып қойдым, болды. Иә, соны қоя сал. Бұл жаман үлкен екен, иә? Иә. Достар, міне. Достар, мына жерін қырқыппыз. Негізі Айбек істеген ғой бұны. Енді мынау, мынаны аштық қой. Бұл аспадық аяқ киімін, достар. Тағы қолғабы бар ма? Қолғабы. Қолғабы. Соның ішінде шығар. Жоқ, оның ішінде жоқ бар. Достар, бұл мына осы блинк-багтың ішінде жаман көп қыздарды киіндіретін. Мына аяқ киімі. Осының қиынлығы істеу еді. Достар, бұл шолкасымен мынау. Міне. Бұл не? А, аяқ киімі. Достар, қараңыздаршы, күшті аяқ киімдер мына. Қараңыздар. Біреу күлгінді аламыз ба? Иә, күлгін алайық та. Ойбай, жабысқып жатыр ғой, иә. Иә, алу қиын. Қазір. Қазір жаман қиын болады. Мынаны ашып қойдық па? Әбікен, мынаны ашып жатық па? Аштық қой. Ашып қойдық қазір. Аяқ киімі ғой. Бұны аштық. Достар, мен көп алғам ғой осыны. Иә, көп істей берген бұл. Оның негізінде жаман көп күн істегенбіз. Аяқ киім. Ай, қиын. Қалай айтсам. Бір аяғына жабыстыра кеттік қой. Мен тырнақты ашамайды екен. Бәрін ашты ғой. Достар, мына аяқ киім енді. Достар, сіздер да 1000 подписчикке жеткізіп тастаңыздаршы тез тез. Мен армандап мынаны істегенмін ғой, мына екі кнопканы. Міне, достар. Күміс кнопка мен алтын кнопка. Енді басқа жоқ па? Басқа жоқ. Мына аяқ киімдерім. Әбеке, қолғабы жоқ па, не? Қолбағы қаяқта екенін білмей жатырмын ғой, түсіп кетті ма? Жоқ, әбеке, қойшы. Достар, қолғабын таппай қалдық. Екі көйлегін аша берші. Мен екінші көйлегін. Оның ішінде, достар, қолдан істелген тырнақтар. Мына тырнақ шықты, достар, қараңыздар. Достар, мынау деген күшті көйлек. Достар, біз негізінде да анада тырнақ, осындай тырнақпен түсіреміз деп ойлағанбыз. Сосын мынандай тырнақпен түсіретін болдық. Ана соның ішіне сала салғанбыз ғой негізінде. Сосын мынандай тырнақ алып қалдық. Қараңыздар, күшті тырнақ, мынау, мынау, мынау. Сурет жоқ екен. Сіздер көрсетейін десем де, ана қолыма түсіп кете береді. Осындай сурет жоқ. Осы, достар, тырнақтарын түсіп жатыр. Тағы қиын. Достар, қайталап көріңіздер, жаман қиын. Мына, мына. Достар, қараңыздаршы, мынаны алдық біз. Достар, енді Зорға дегенде алдық. Достар, енді көйлегін андайын аша беремін. Көйлегін алып, соған қоямыз ба? Иә. Мына ала бер, ана сумкаларын. Сумочкасын алып тұрайық. Сосын шашын да басқа. Мынау шашты қояйық сосын. Иә. Көк көйлек әдемі екен, иә? Ой, жыным келіп жатыр ше өзі. Асу қиын ше. Үстіне топик па киіп алған. Мына алдына ма өзі? Әкеш, мен өзім аламын. Достар, жаман қиын. Сосын, достар, мен міне тырнағымды жабыстырып Мына алдым. өзің алсың. Скотчымен негізінде екен ол скотчты, мен скотч салған еді. Бүйте салақсы. Сен көйлек алдың. Істе салшы. И шашын өте күлгін шаш қоямыз ба? Көк шаш жоқ па? Е, міне тұр. Иә, сол. Осыны айттым ғой. Корея сияқты ма сондай шаш? Корея шаш. Осы шашты маған ұнады осы шаш. Или ұзын шаш қоямыз, анау. Ұзын шаш қояйық та екен. Бұны шаш жаңа қоймадық па? Достар, и сумочкасын, мына осы сумочка қояйық та. Иә. Иә, достар. Бұны деген 2 күн ба, жаман көп күн жасағанбыз. Негізінде бөліп-бөліп жасағанбыз. Ертеңінде 1 сағат, сосын одан ертеңінде 2 сағат, Достар, 30 минут қиын жасағанбыз. екен заман. Иә. Достар, келесі видеода қандай видео түсірейік? Комментарияға жазып кетіңіздер. Достар, міне осындай болып шықты. Достар, қараңыздаршы, киіндіргеніміз күшті ма? Достар, киіп көрсетейінші. Сен киіп көрсетесің бе? Көрсетесің, киіндірші. Мынау, мынау. Негізінде осымен түсіреміз дегенбіз ғой. Иә. Сосын тырнақ алатын болып қалдық. Достар, Міне, достар, қараңыздар. Мынау жаман ұзын ғой, достар. Достар, Достар, лайк басып, комментария жазып, бізді қолдап кетіңіздер. және қоңыраушаны басыңыздар. Всем пока!